санитариум эпидемиологиялық жағдай бақылауда. Ауруханалардағы орындардың жүктемесі 25% және жан сақтау бөлімдеріне 25%-дық бара отыр. Қазіргі таңда жалпы Қазақстандағы жағдай қалыпты болғанымен, көрші мемлекеттерде жағдай күрделі болуда. Сондықтан мемлекет шекарада бақылауды күшейту керек. Осы ретте санитариялық-эпидемиологиялық талаптардың қатаң сақталуына және вакцинацияны қарқын өсіруге аса назар аудару қажет. Ұсынылған заң жобасы жаңа тәсілдерді іске асыруды қамтиды және бәсекенің дамуына кедергі келтіретін әкімшілік және экономикалық шектеулерді жоюға бағытталған. Заң жобасында ұсынылатын шараларды іске асыру таяудағы перспективада мемлекеттің ел экономикасына қатысу үлесін 14%-ға дейін азайтуға мүмкіндік береді.